Бәне сәлем. Тянь-Шань тауының Қырғызстан жағында Қазақстанның үш альпинисі үз-түссіз жоғалып кетті деген ақпарат шықты. Кейінірек үш альпинистің біреуі өкпесі қанбынып қаза тапқаны анықталды. Желден де альпинистердің аман-есен елге оралуын тілеген жазбалар көбейіп кетті ғой деймін. Міне Ербол Азанбек те Қырғыздың победа шыңында екі отандасымыз өмір үшін күресіп жатыр деп айтыпты. Тіпті Айгүл Матай мен Аружан Саин сияқты жоғалған альпинистерді құтқаруға көмек сұрап жазғандар да бар. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев та альпинистер тікұшақ ұша алмаған биікте жоғалып кеткенін, іздестіру тобы мен еріктілер альпинистерді құтқару жұмысын бастағанын жазып қойыпты. Құтқару тобына танымал альпинист Мақсұт Жұмаев та қосылып, Қырғызстанға аттанғаны белгілі болды. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.